Қайырлы күн, құрметті білім алушы. Музыкалық білім беру мамандығы МБВ 19 тобы балабақшадағы музыкалық білім беру әдістемесі пәні бойынша кезекті сабағымызды бастаймыз. Сабақтың тақырыбы музыкалық тәрбие бағдарламасының сипаттамасы. Сабақтың жоспары. Бірінші, музыкалық тәрбие бағдарламасын құрастырудың негізгі принциптеріне сипаттама. Екінші, музыкалық қызмет түрлерінің ерекшеліктерін, олардың ортақ және өзіндік белгілерін ашу. Үшінші, музыкалық практикалық дағдылар мен музыкалық білімділік мәліметтердің өзара байланысы. Пайдаланылатын әдебиеттер тізімі. Ахметова ұсынған мектептегі музыка сабағын оқыту принциптері. Ветлугина, балалар бақшасында музыкалық тәрбие беру методикасы. Жексенбаева ұсынған оқушылардың ғылыми зерттеу жұмыстарын ұйымдастыру. Момонов, музыканы тыңдай және түсіне білу. Дүйсенбекова ұсынған музыкалық білім беру педагогикасы. Қосымша ақпараттар интернет желісінен сілтемесі көрсетілулі тұр. Сабақтың мақсаты – білімділік. Музыкалық білім және тәрбие берудің ең басты бөлімдерінің бірі ретінде баланың музыкатында құштарлығын, сезімін, көңіл күйін ынтасын, эстетикалық талғамын қалыптастыру. Музыкалық шығарманы орындап қана қоймай, оны терең сезіммен саналы түрде қабылдауға және де музыка тыңдау әдіс тәсілдеріне қойылатын талаптар туралы білім беруді меңгерту. Тәрбиелік. Баланы өсу сатыларындағы өзгерістерді ескере отырып, музыкалық қабілетті баланың ең жас шағынан бастап дұрыс ұйымдастырып бағытқа салу. Музыкаға деген эмоциялық сезімталдықты, есту сезімдерінің дамуын, музыканы сауатты түрде тыңдауға үйрету. Дамытушылық. Музыкалық тәрбие бағдарламасын негізге ала отырып, балалардың ой өрісін, терең сезімін, санасын, қиялын, талғамын, табиғат сұлулығын, ерекшелігін сезінуде қайырымды, мейірімді, адал болу үшін оқушылардың өмірге деген көзқарасын дұрыс қалыптастыруға, жалпы өнерге деген сүйіспеншілігі мен мәдениеттілігін дамытамыз. Сауатты және көркем орындай білуге тәрбиелей отырып, баланың болашақ маман ретінде кәсіби білімдерін дамыту. Бүгінгі жаңа сабақтың тақырыбы бойынша білім алушы нені біледі? Баланың қабілеті белсенді музыкалық қызмет процесінде дамитындығын, дидактикалық ойын бойынша музыкалық шығармаларды талдауды, ойын арқылы балаларды адамгершілікке, мейірімділікке және адалдыққа, еңбек сүйгіштікке тәрбиелеу, қиялдау, мәнерлеп сөйлеуге баулу, шығармашылық қабілетін дамытуды. Нені меңгереді? Мерекелік шараларды ұйымдастыру кезінде балалардың жас ерекшеліктерін ескере отырып, тәрбиелік жұмыстарды ұйымдастыруды. Ойлау, қайта жаңғыртып еске түсіру арқылы қиялдай білуді. Балабақшадағы балаларға арналған әндердің алатын орнымен таныса отырып, өз шығармашылықтарына, тәжірибеде, кәсіби әдістемелік жұмыстар ұйымдастыруды пайдалануды. Дидактикалық ойын түріне арнап жазылған әндер арқылы кейінгі ұрпаққа ұлағат ету жолдарын. Қазақстан композиторларының елдікке, патриотизмге шақыратын шығармаларымен танысу арқылы жас ұрпаққа насихаттау өз шығармашылықтарында орындау дағдыларын меңгереді. Музыкалық тәрбие бағдарламасы мына ережелерді ескере отырып жасалған. Қазіргі дәуірмен тығыз байланыстырылады. Бағдарламаның бүкіл материалы, оның репертуары және балалар іс-әрекетінің ұйымдастырылуы педагогика ғылым мен практиканың осы күнгі талаптарына сай болады. Баланың жеке басын, оның музыкалық ынтасын, қажеттерін, қабілетін қалыптастыру процесі бірте-бірте және жүйелі түрде жүргізіледі. Әр жастағы балаға музыкалық білім беру ісі оларды жоспарлы түрде мектепке даярлау мақсатымен ұштастырыла жүргізіледі. Бағдарлама мазмұны іс-әрекет түрлеріне қарай төрт топқа бөлінеді. Бірінші – ойын, екінші – музыкалық дербес қызмет, үшінші – мерекелер мен ойын сауықтар, төртінші – музыкалық сабақтар.
балабақшадағы музыкалық қызмет түрлеріне тоқталып өтейік. Бірінші қызмет түрі балабақшадағы оқу іс-әрекеті. Бүгін біз музыка әлеміне саяхат жасайық. Балақай, көңіл күйің қалай? Көңіл күйің жақсы болса, мынау күн сияқты күлімдеші. Ал енді менмен бірге қайтала. Күлімдеп күн бүгін қарады маған да. Күлімдеп күн бүгін қарады саған да. Күлімдеп күн бүгін қарады баршаға. Жарайсың, балақай. Ал енді дауыс қыздыру жаттығуын жасайық. Келесі қызмет түрі балабақшадағы ойын. Балалардың белсенді шығармашылық қызмет түрлерін көрсететін түрі бұл мерекелер мен ойын-сауықтар. Бүгінгі жаңа сабақтың тағыры бойынша қызмет түрлеріне балабақшада іс-әрекеттерді көрсетіп өттік. Енді сіздерге үйге тапсырма. Бірінші, музыкалық тәрбие бағдарламасын құрастырудың негізгі принциптеріне сипаттама беріңіз. Екінші, музыкалық қызмет түрлерінің ерекшеліктерін атаңыз. Үшінші, музыкалық қызмет түрлерін қалай ұйымдастырар едіңіз, және де оны күннің қай бөлігінде. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.